Ассаламу Қайырлы ақшамлар. Үрі вақыт үліне болдыр. Яқшымыз тіла. Заман ғайыр олсын. Салмасыз бай. күндүлү теле көрүүчүлөр эфирде сотитүрлик берилте берілті сүрлі күнлі студияда алеся кланова бүгүн жаңыайдын отузунчу күнү келип жаткан жаңы дело утхуптурумулустуар жөжөсүн аар декларациялык компания кандый бир жерди арендага табыштырган ол емезі қандай бир жөжө сыйладып алғандар ол керегинде жетирү эдер керек келбеде келер көрүлмө Salam. Dünyadan və Azərbaycanın ən qaynar nöqtələrindən ən son xəbərlərlə qarşınızdayıq. Hər vaxtınız xeyir olsun. Əvvəlcə anonsları izləyək. Bakının elə əraziləri var ki, tarixin Tozlu səhifələrini nə qədər fərəqləsən də, həmin məkanın sehrli dünyasına, mistik bir ab havasına da tam olsa, aydınlıq gətirə bilmirsən. Xalq arasında Razim dağı kimi tanınan ərazidə yerləşən mağara da elə onlardan biridir. Bir vaxtlar dəniz qulduru Stepan Razininin də məskən tutduğu bu mağara barədə Niftulla Məmmədli danışacaq. Heyrli dəx, efirdə Başqırdistan xəbərdarıtura efir studiyasında Floreya Murzina. Билдәләнгән маршруттан 50 метр гына ара ки тәң ысын халасыклана. Кала хакимияты башлыгы вазифаһын башкарыу сарат Мирмәулиев башкалала биләнмә төдөкләндерү қағидалары үтәлешен күзәтүгә аласағы тураһында әйткәрде. Күз буяусларда ҡаты яза көтә. Өфөсөн күнүдәк мәсьәләләр ҡаралған оператив кәңәшмә бу юлы шаршам буйыштырылды. Ирвах это не обладает, что ваши нации или гуравни Республика, что не хабарзин яреме. Маргарита Мельникова, Пирень, Паян Хикалар Ял хужалых сенбе фермерзень, хушма хужалых сень хизебе чакны шаввахатрах шер лаптага юсне. Чваш штат иртне шулда республикара иртерне, ял хужалых микроширывань малданги педемледе вебе палаштарджи. Қайрлы ақшамылар студияда мен Алиме Мустафаева Чалышам, сонки хаберлер ақында тариф әтеміз. Ашайт малары вебірін және бетек керек олған шайлер бетер деп қорқмаға себеп ек. Базарда вазиет стабилі қытлық ек вебеклен әлмей. Бұқта қырым жүмкіретінің саны и сәсеті нәзірлігінде қабер әттілер. Ярмада ұзынан насыл мақсулатларынен темен әткен ақында Сусана садыкова тариф әтей. Армысызар құрметі бас басты ақпараттық арнада жаңалықтар студияда динара кунафина санкцияларға байланысты халықаралық мастеркард төлем жүйесі де шетелдерде бірғатар ресей банктеріне қызмет көрсетуін тоқтаттым. нұр отан партиясы қоғамдық кеңестерінің саны қысқаруы мүмкін яғни республикалық деңгейдегі кеңестер 14-тен 9-ға дейін ал аймақтық деңгейде ден 8-ге дейін ал аудандарда 5-ке дейін азаяды заман xayrр грт каналында xaбaрлaр студияда людмила Новак, колверменин бас темалары. Гагаузен культура иевлери лазiм дүзүлсүнaр xabaрледи гагаузен культура бакынын башы марина семенова кечти yiл долай бyuджетiнdaн берiлдi 2,5 миллион лео ниетлер дине тадерiнdan сюжедiмiзда эрттен ашка болсун хурметти жамағат, эфирде жаңылыклар студияда жанкөз зенмединов озган ыйыкта эң маганалу жаңылықлан үстүнөн хабар айтабыз бүтү россия Федерацияны ичинде бара турган миллет күші күчү біздің республикада да кө'п ішетіледі. қызыл кызыл октябрелде да жаңы жарыклык ишленеди урунунун каа ветераны көп жылаы теберді заповеднике чегетчи болып ішлеп тұрған халкыбыздын белгілі ұланы темирлан алинин жашы қызыр 101 ші жылында жашаудан кетті. үңізге игілік балы біздің телеқараушылар эфирде қараша шіркеш телерадиокомпанияның ноғай бөлігі студияда фарида сейдахметова соңы хабарларды береміз 10 елдің бойында мадина Кукаева тыс тілі бойынша оқытушы болып іслейді Йоғары оқу 5 бесінші курсында оқи тұрып ол балаларды оқытып бастаған бала шағынан алып мадина тыс қыраллардың тілдеріне икон ааы болған заманның барысыман қызықсыну оның іс бойынша әрекетіне айналған Исен мысыз эфирда яңалықлар шығарылышы Лилия Гатина таба қой бір темылар турында. Талдат шынығылы хәрби әзірлік команданы дүріс өте Шолы олы педагогика университетінда ұтылған грант оқшаларына жиңу юлында 2022 Хәрби тарихи ойыннар ұйыштырылды. Онда Татарстан шахай районларынан Хамекиров үлкесінің 200 мектеп оқушысы қотнашты. Темына қабарши бізде өмейті. Эфирге сонынры көрігіт үйті өкейінен. бержигесте агортус котун эрнечилери минниге пиццаны астырга күрактестилер конкурстунан сиили уустагы устор бөлөк бүт тепсиир кровский город ветеринарный лечебницатыгар бу арсыдатын ыттаа жон тетейді. ветеринардар анал аксыны терээн докумо агыттары төрөбет ухабат гына операция ордулар бутунан келер сюжетке эки меделлерниң үндургаз бле айрана кулар ош шақта кол темалар Республикада мал олда ашқыны қалба өләгілей берген губернатор төләуләлінің күржікшілерінге база қары салғалығы үйелер көлген. Чөн кәмчі ча сорық төләуләлінде 10 чәді күржікшілер бар. Бажыңалақ сұмызындан ұрақ әвесте пәлек монғұштың күштағынға Альберт Алтынол четкен. Тожы қожуында сары шажының күрезінің түді ұты остып тұрар, ұрақ ұза қожуының жүдікшілерінің үрде мананы пайырлық ажыдығышқын апрель түнчізінде планы тұңған. Ассаламу алейкум күннің ең әхметлі һәм жаңалықлары менен жаслар телеканалында қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы студияда мен жолдаспайва. Жолдаспаева. дәсеп бүгінгі бағдарламамыздың қысқаша менен таныс осы жылдың 12 13 он күндері қаласындағы әль харазми атындағы информация технологиялар технологиялары университеті нөкіс филиалында стартап идеялар осы орыннан репортажын ұсынамыз Таң яхшы булсын, Румейли караучылар. Россия 1 дигән телеканалны берелишләрен кумык телдә йөрелгән яңалыклар белән узаттабыз. bulan sizin редактор индектор Нөхәйбан Маттава танышты. Дагъыстан республиканы hükümetының уенны өткерлеген җыенны барышынны электроток белән тәэмин итүенү, bilim бирүенү, саяқ итлене тукманы ковидны аян еттігіні хақындағы ва өзіне көп санаудағы масағалар араға салынып ойлашылған. изіlер арлы көріпжілaр эфирде ХКС хабарларда программа студияда наталья табакова бүін біздің хабарларда пи Бі аймандағы буденовка алды пөл шасқыды, орамадағы су ойлы трубаларны алстыршалар. анзы хакасиянаң шурт техноструктуразы теледіргі пазы сенін көдірерге хазна программазы пастыра идiлше Бу керекке 2 миллион 500 монсалковай поздылған. күндүн маанилүү окуяларын тааныштырып нур телеканалында нур ньюс маалымат программасы студияда айдана марасулова саламатсызбы оор атлетика боюнча кыргызстан чемпионаты башталды маданият министрлигине караштуу дене тарбия жана спорт боюнча департаменти оор атлетика федерациясы менен биргеликте өткөрүп жаткан чемпионат жыйырма бешинчи жыйырма алтынчы февраль күндөрү өтөт мелдештин жүрүшүндө он эки командадан жүз он спортчу күч сынашып жеңүүчүлөр федерация тарабынан акчалай байгелер менен сыйланышат Salam meni hormat eden adamlary, garaşlar boyunca bitirip yurdumuza qaça ediliklerkimi xabarlary bilen tanıştıryan Watan xabarlary gepleşmegimizni başlayaýarys. Helow möwtimniň möhüm tapryd etip, Türkmenistanyň prezidenti we hökümetine delalşkerling saylawçylar bilen duşuşyklary dowam edýä. Delalşkerler yurdumudaky 12 welaýetlere barap wagyzlaryny geçirmek üçin saylaw kodeksine laýyklykda öňlerine berilen deň hukuklardan we mümkinçiliklerden pedalynýarlar. öňüne yaxshimisizlar bugun 24 mavsum ichirikki birinchi mavsum bosh bahar. Bahar bayrami mazgilida shaharlarda chiroqlar chaqnab hamma yer yo'pq yo'rug' bo'lib ketdi buni sonsizlag'an elektr energiya xizmatchilarining un tunsiz badal to'lishidan ayrib qarg'ilib bo'lmaydi hamdi bahor bayrimida asos qatlamg'i safar saifimizda muxbir bilan birga shahar yer osti kabelini yurishtirish remont qilish texniki Wang Ming bilan tonishimiz ularning xizmat o'rni yer osti kabil koridorda bo'lg'ashqa kishilar ularni kunduzdaki qorong'ida yo'l yurgichlar deb th Haberin merkezinden, ATV Haber merkezinden iyi akşamlar. Bugün 9 Mart 2022 Çarşamba. İstanbul Kağıthane'deki milyonluk kuyumcu soygununu dün akşam ekranlarınıza getirmiştik. Gazcılar otomatik silahlarla dükkana dalmış ve çaldıkları altınlarla birlikte kaçmıştı. O dehşet anlarının yeni görüntüleri ortaya çıktı. İşte çevredekilerin yaşadığı korku ve organize soygun. İyi akşamlar Kıbrıs Gençliği Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Sayın seyirciler Halil Falyalı ve şoförü Murat Demirtaş'ın yaşamını yitirdiği silahlı saldırıya ilişkin tutuklanan Mustafa Söylemez cinayetten bir gün sonra İstanbul Havalimanı'nda ve Bakırköy'deki bir kahvaltı salonunda bulunan güvenlik kameralarında tespit edildi. Başkent Bağdat'ta ve Bağdat Radyosu bünyesinde faaliyete geçen ve açılan bu radyonun ilk yayını 30 dakika oldu. Türkmen FM Uydu Radyosu bugün radyonun 56. yılını kutluyor. assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan ttv Yangiliklar informatsion dasturi yana e efirda yertimizda xotin qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish ularning turli soha va tarmoqlarda o'z qobiliyat va imkoniyatlarini ro'yobga chiqarishi uchun shart sharoit yaratish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda Beruniy tumani shumom ovuli qarorlar yig'ini faollar zalida rahbar ayollar va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi